Қайырлы күн, достар! Бүгін біз сіздермен өте дәмді әрі тез дайындалатын жеңіл салат әзірлейтін боламыз. Міндетті түрде істеп көріңіздер. Капустамызды ұсақтап тураймыз. Ыңғайлы ыдысқа салып аламыз, араластыруымыз керек соңынан. Қиярымызды соломка етіп тураймыз. Толық мөлшер описаниеда көрсетілген, сол жерден көріп алсаңыздар болады. Енді горох саламыз. Чесногымызды теркадан өткіземіз. 3 чеснок кетті бізде. Енді бұның бетіне майонез салатын боламыз. Жақсылап араластырамыз. Мына дайындап қойған салатымызға тұзды және де бұрышты татымына қарай салатын боламыз, және де майонезіміз бен чеснокты үстіне саламыз. Жақсылап араластырамыз. Міне дайын, өте тез дайындалады, міндетті түрде істеп көріңіздер. Егер рецепт ұнаса, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Менің арнамда салаттардың рецептісі өте көп, сондықтан міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Және де, достар, біздің магазинге тіркелуді ұмытпаңыздар. Мужской және де парный киімдер сатылады. Бағалары өте тиімді, качествосы люкс, сондықтан міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Үнемі конкурстар өткізіліп тұрады. Қатысыңыздар, жүлделі болыңыздар. Біз сіздерді Инстаграмда күтеміз.